Жалғасырай, Оңтүстік Корея президенті Юн Сук Йол шұғыл мәлімдеме жасады. Тікелей эфир арқылы халыққа жасаған үндеуінде әскери жағдай режимін жариялады. Мемлекет басшысы елді коммунистік күштерден қорғау мақсатында, яғни парламентте басымдыққа ие демократиялық партияның әрекеттеріне байланысты осындай шешім қабылдағанын мәлімдеді. Юн Сук Йолдың сөзінше, бұл партия солтүстік Кореяның сөзін сөйлейді. Мен Корея Халық Демократиялық Республикасының мүддесін қолдайтын күштерді жойып, еркін конституциялық тәртіпті қорғау үшін әскери жағдай жариялаймын, деді ол. Президент сондай-ақ ел аумағында енгізілген әскери жағдай азаматтарға қолайсыздық туғызуы мүмкін екенін айтып, билік оны барынша азайтуға тырысатын жеткізді. Айта кетейік, соңғы кездері ресми Пхеньян мен Сеул арасындағы ахуал шиеленісе түсті. Экономикалық саясат пен ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша ішкі келіспеушіліктер күшейді.